Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен! Сіздермен Абзал Строй арнасы. Біздің мінекей кезекті объектіміз осындай мансард, екінші этаж. Мынау полы осындай плита, баяғы советский плиталар қисық-қисық қойылған. Осыны полный бітіруіміз қажет. Осыны істеп шықтық. Мінекей, осындай мына жағы екі бет екі түрлі, мына жағын полный ағашпен қаптап, алдын қосқан. Біз осының бәрін гипсокартонмен қаптап істейтін боламыз. Мынау плиталардың орны, арасына жағылған цементтері қисық-қисық. Біз бұлардың үстіне стяжка құйдық. Стяжка құйып, ламинатын төсеп, осы үйді бітіру біздің жұмысымыз. Қазір біткенін көретін боласыздар. Мінекей, біздің біткен жұмыс. Ал біз осындай мансард үйдегі кезекті объектіні біттік. Екінші этаж, потолок 2,50, пол осындай ламинат. Полный біттік, объекті тапсырып жатырмыз. Құдай қаласа, осындай аппақ қылдық. Потолок прямой декор. Проекті осындай, осы жақтан кіреді. Мына жағы та бір бөлме есебінде. Мына жақ лестница, мына жақ балкон. Осындай шағын балкон, мінекей. Мына жақ үлкен зал, орта холл есебінде. Арғы жағы тағы бір бөлме. Одан кейін мына жақ шипырдың асты, енді склад бұяғын былайынша заттары, анау мынау заттар қойып қояды. Мына жақтан мінеді. Мына лестница осындай. Мына жер пол қылып жібердік. Осындай болып бітті бұл үй. Мына үйдің алды. Қалай болыпты? Егер видео ұнаған болса, лайк басып, арнаға тіркеп, қолдау білдіріп қойыңыздар.